Шәміләу, хал жайымды білсең еді. Білмейсің қайтерімді кім сенеді. 17-мде өшіріп алған отым қайтерін қайта қарап жүрсің мені. Bir дертке ұшырадым бұл күнде мен, қоштастым сауығым мен күлкімменен. Жүрегім жеріп болған жағдайы бар, бір бәле жатыр білем, бүлкіл деген. Антығып, аңқылменен, күңкілменен, жеткізіп айту қиын құртылменен. Бүгін маған 20 керек болып жүр, алдында хор қызының іркілмеген. Белгілі саған менің маубастығым, сабырсыз аузы күйген албастымын. Кесемді алдыменен үрлеп алам, асты шайды аузыма алмас бұрын. Ойласам, талай-талай қыр басыппын, досым деп, доңызбен де мұңдасыппын. Шәміләу қалың достан қалған сенен қайтемін, ғашықпын мен, шын ғашықпын. Ғашықпын деп білдірмедім, белгілі білдіргенім, жарқ етіп жайдың от шашылғанда, жалт етіп қарауға да үлгермедім. Достардың ортасына түсіп қалдым, Шәміләу осы мен ұшықтарым, желдеріне желім пысықтардың кешемен махаббатқа ішіп бардым. Бардым да отырдым қарсы қарап, ол да отыр түрі жоқ хәл сұрамақ, сұқтанған жат көздеріне жасқандым да, тайып тұрдым қашанға, әл шыдамақ.